Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы студияда Мирамгүл Салқынбаева. Алдағы уақытта көретіндеріңіз. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов және ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамының бас директоры Парамжит Колон әлеуметтік маңызы бар нысандардың құрылысы туралы меморандумға қол қойды. Қарағанды облысында адамдар жаппай уланды. Небәрі 2 күннің ішінде 11 адам дәрігер көмегіне жүгінген. Қарағандыда 170-ке жуық бала кадеттер сыныптарына қабылданды. Ал енді осы және өзге де ақпараттар жайлы толығырақ. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша Теміртауда балабақша мен емханалар жетіспеушілігі және жылу мәселесі шешілетін болды. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов және ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамының бас директоры Парамжит Колон әлеуметтік маңызы бар нысандардың құрылысы туралы меморандумға қол қойды. Бұл соңғы 8 жылда қол қойылып отырған алғашқы құжат көрінеді. Жақында кеншілер қаласына жасаған сапары барысында елбасы Теміртау тұрғындарының тұрмысын жақсартуға бағытталған бірқатар міндеттерді белгілеген болатын. Нұрсұлтан Назарбаев жаңа емхана, балалар бақшасын, спорттық сауықтыру кешенін салуды тапсырды. Әлеуметтік жауапкершілік аясындағы барлық шығындарды ArcelorMittal Теміртау өз мойнына алады. Бүгінде әрбір нысан бойынша жобалар әзірленген көрінеді. Ерлан Қошанов инвестор болашақта емхана мекемесінің құрылысын жүргізіп қана қоймай, оны жаңа заманға сай жабдықпен қамтамасыз ететін атап өтті. Емдеу орталығы 20 мың адамға есептелген. Она рассчитана на 20 тысяч человек. Мемлекет басшысының арқасында 20 мың адамға арналған емхана салынып, ең бастысы бұл нысан алдағы уақытта қаладағы медициналық мекемелер бойынша қажеттілікті толық шешеді. Ал 320 орынға арналған балалар бақшасының салынуы Теміртау қаласына облыста бірінші болып толыққанды мектепке дейінгі сапалы тәрбие беруге мүмкіндік жасайтын болады. Аталған мәселелер елбасымыздың жолдауында да айтылған. Бір сөзбен айтқанда, балаларды балабақшаға 3 жастан бастап емес, 1 жастан бастап қабылдауға мүмкіндік туады. Сондай қалада емхана мен балабақшадан бөлек жаңа заманға сай дене шынықтыру және сауықтыру кешені пайда болмақ. Спорттық нысан 320 орынға арналған. Бұл кешен 30 мың тұрғыны бар ықшам ауданын жанынан бой көтереді. Парамжит Колон әлеуметтік маңызы бар нысандардың құрылысы жедел қарқынмен жүзеге асатына сендірді. Барлық айтылған нысандарды біз белгіленген мерзімде салуға күш салатын боламыз. Құрылыс жұмыстар барынша жылдап жүргіземіз. Құрылыс жұмыстары аяқталған соң біз аталған нысандарды президентке көрсететін боламыз. Бұдан өзге Теміртау қаласына сапалы жылу беруді қамтамасыз етуге бағытталған шаралар қолға алынуда. Елбасы екінші жылу электр станциясын жаңғыртып, 7 қазандықты салуды талап еткен болатын. Қазіргі уақытта барлық мәселелер шешіліп, жобалық сметалық құжаттар әзірленіп жатыр. Келесі жылы аталған нысанның құрылысы басталуы тиіс. Жырқын Сисен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Жанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда Нұр Отан партиясы облыстық филиалының 30-шы есеп беру сайлау конференциясы өтті. Шара барысында шағын және орта бизнестің мазмұнын дамыту, жастар саясаты және партияның бастамалық жобаларын жүзеге асыру мәселелері сөз болды. Ілкімді шара соңында үздік партия қызметкерлері құрмет грамоталармен марапатталды. Жиын барысында елбасының жолдауы талқыланды. Партияның облыстық филиалының төрағасы Ерлан Қошанов партияның есепті кезеңдегі жұмыстары мен жолдаудың негізгі ережелері туралы баяндама жасады. Бүгінде аймағымызда мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында медицина, спорт, білім және мәдениет салаларында ірі жобалар іске асырылып жатыр. Өңірде ағылшын тілді мамандарды даярлау ісіне ерекше мән беріліп, ағылшын тілін үйрететін топтар, үйірмелер көптеп ашылуда. Ерлан Қошанов бүгінде ауылды жерлердегі білім беру сапасы сын көтермейтін атап өтті. Бұның барлығы не үшін жасалып жатыр? Бұл ең алдымен ауылдағы білім беру сапасын көтеру үшін жасалуда. Шынын айту керек, оны жасыруға болмайды. Көптеген ауылдық жерлердегі білім беру сапасы сын көтермейді. Кезінде кеңес уақытында оны міне біз ересектер білеміз. Ауыл жастарының кем деген 50% жоғары оқу орнына түседі. Білім сапасы жағынан ауылдың балалары қала балаларынан кем болмайды. Ал бүгінгі көрсеткіш көңілімізді әрине толтырмайды. Тіпті өткен оқу жылында облыс бойынша ауыл түлектерінің 30% ұлттық бірыңғай тестілеу тапсыруынан бас тартты. Әрине қазір заман талабы бөлек, жаңа технологиялар енгізіліп жатыр. Жоғарыда айтылған IT орталықтар, IT сыныптар, жаңа жобалау, шетелден ағылшындарды, шетелдіктерді ауылға тарту,
Бұл ауыл жастарын бәсекеге қабілеттілігін арттыру үшін жасалып жатқан жұмыстар. Бүгінде облыстық партия ұйымының 22 аумақтық филиалы, 525 бастауыш партия ұйымы бар. Партия мүшелерінің саны жыл сайын өсіп келеді. Билік партиясы қашан болсын халықтың қоғамда кездескен өзекті мәселелерін шешуге келгенде аса зор белсенділікпен ел ықыласына бөленуде. Сондай-ақ мемлекет басшысы жастар мен отбасы институтын кешенді қолдау мемлекеттік саясаттың басымдылығына айналу тиістігін атап өтті. Сол себептен де елбасы 2019 жылды жастар жылы деп жариялады. Жолдаудың жастарға арналған негізгі қағидасы бұл бәсекеге қабілетті болу. Сәтті қадам, жастарды жұмысқа орналастыру жобасының негізгі мақсаты да жастарды еңбекке бейімдеу. Соңғы үш жылдың ішінде 1200-ден астам жастарды тегін тағылымдамадан өткізіп, соның 711-дің жұмысқа орналасуына септігін тигізді. Яғни партия ресурстары да жастар арасында жұмыссыздық көрсеткішін төмендету үшін жаңа жобаларды іске асыруда. Облыс әкімі Ерлан Қошанов халықтың Нұр Отан партиясына деген сенімі әлі де жоғары екенін атап өтті. Соңғы екі жыл ішінде филиалдың қоғамдық қабылдауына азаматтардан 12 мыңнан астам өтініш келіп түскен. Олардың 70% дереу шешім тапса, қалған 30% атқарушы органдарға жіберілді. Облыстық партия өкілдері елбасын алға қойған тапсырмаларын орындау жолында қажырлы еңбек етуге уағдаласып тарасты. Жиын соңында партия белсенділері үздік қызметтері үшін мадақтамалармен марапатталды. Айжарқын Сисен, Жасла Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында адамдар жаппай уланды. Небәрі екі күннің ішінде 11 адам дәрігер көмегіне жүгінген. Олардың арасында балада бар. Жүрек айыны бастары ауырғанына адамдар Қарағандының Абай қаласындағы мына донер сатылатын дүңгіршегінен шыққаннан кейін шағымдана бастапты. Ақыры аурулары асқынып, ауруханаға баруға мәжбір болған. 12 адамды қарап шыққан ақ халаттылар олардың 9-ын жатқызуды ұйғарды. Нәтижесінде науқастардың барлығына бірдей жіті ішек инфекциясы диагнозы қойылды. Жаппай уланғандардың арасында 2 жеткіншек, 1 бала мен жүкті әйел бар екен. Ал даудың ортасында қалған донер дүңгіршегі бақылауға алынып, қызметкері жұмыстан шеттетілді. Бұл сауда нүктесінен тамақтанған адамдардың барлығы да тексеріліп жатыр. 6 ер адам, әйел адам, және де 2 жас өспірім, 1 бала 9 жастағы. Олардың жағдайы қазір жақсы болды. Бүкіл медициналық көмек көрсетіліп жатыр. Және де бізде бір науқас Абай ауданында ауруханасында жатыр. Қазақстан темір жолы жүк тасымалы компаниясының Қарағанды филиалында шілде айынан бері 8 ұрлық болған. Мекеме қызметкерлері көмір ұрлап ұсталған. Сондай-ақ Жаңарқа ауданында пойыз өтетін жерде көпір салу да өзекті мәселе. Осы және басқа да мәселелерге өңірлік коммуникациялық орталықта өткен брифингте компанияның Қарағанды филиалының басшысы жауап берді. Қазақстан темір жолы жүк тасымалы компаниясының Қарағанды филиалында шілде айынан бері 8 ұрлық тіркелген. Олар көмір ұрлап ұсталған. Сонымен қатар шеткі аймақтарда жүк пойыздарынан тұрғындардың металл, көмір, басқа да заттарды ұрлау тыйылар емес. Бүгінде ұрлар ұсталған. Әзірге ондай келеңсіздіктер тіркелген жоқ, дейді өңірлік мекеме басшысы. Негізінен Шұбаркөл көмірін тасымалдауда теміржол қызметкерлері өздері көмір ұрлаған. Олар жедел іздестіру кезінде ұсталды. Қызылжар стансасынан Жарық стансасына дейін күзет қойылған. Олар үнемі жағдайды бақылап отырады. Қазіргі таңда теміржол қызметкерлері халықпен түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Себебі теміржол бойындағы халықтың өзінде көбіне малын қағып кету жиі кездеседі. Оған қоса Жаңарқа ауданында біраз жыл бұрын жүк пойызы қағып кеткен 2 бала дене жарақатын алған. Сондай-ақ Жаңарқа ауданында жүк пойызы жүретін теміржолға көпір орнату мәселесі көтерілген. Қазіргі таңда ол жағдай қарастырылып жатыр, дейді мамандар. Бұл мәселе қарастырылып жатыр. Ол жерде бұған дейін бір өткел болатын. Енді оған қосымша тағы да бір жүргіншілер жолы қосылады. Онда жол белгілері барлығы қойылған. Жиын барысында айтылғандай, биыл темір жолмен 22 миллион тоннадан астам көмір, 217 тоннадан астам ұн тасымалданған. Сондай-ақ шетелге де тауарлар темір жол арқылы шығарылып жатыр. Алдағы жылдары жүк пойыздары мен жабдықтарын жаңартуда жоспарлануда. Жаңабек Нар, Аманқожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Облысымызда өнегелі өнер иелерімен тарихымызды насихаттау бағытында жұмыстар жүйелі түрде жүргізіліп келеді. Осы мақсатта Әлихан Бөкейхан атындағы нөмірі 76-шы мектепте тұлғатану атты жарыс өтті. Жыл сайынғы өткізілетін сайыста қаламыздың 15 мектебінің оқушылары өз жобаларын ұсынды. Тұлғатану байқауы 3-ші жыл қатарынан өткізіліп келеді. Шараның мақсаты өнерімізден шыққан тұлғалардың еңбек жолын насихаттап, оқушыларды отансүйгіштікке тәрбиелеу. Аталмыш сайысқа 15 мектептен 60-тан аса оқушы 3 бағыт бойынша қатысты. Жас өркендердің жұмысын Қарағанды мемлекеттік университетінің оқытушылары мен өрлеу оқу орталығының мамандары бағалады. Бұл жерде 3 бағытта өткізейік деп отырмыз. Бірінші бағытымыз мынау. Өзім жерлестерім, өзім біздің мақтанышымыз. Екінші мынау қазақ тарихын ақтандықтары, үшінші туған өлкеге байланысты. Байқауға келушілер саны жылдан жылға артып келеді. Олар 5-9 сынып аралығындағы оқушылар. Үміткерлер туған жердің тарихы мен таңдаулы тұлғалары жайлы өз жұмыстарын ұсынып, болашақта бұл жобаларын әлі де зерттелетінін айтты. Жалпы байқау қорытындысы бойынша үздік деп танылған оқушылар диплом және жүлделермен марапатталды. Менің ғылыми жобамның негізгі тақырыбы бұл сарғайған қалта дәптері болады. Бұл яғни біздің туған өлкеміздің жер су аттарымен тығыз байланысты соған негізделген аңыз әңгіме болатын. Келешекте қалалық білім бөлімі өз өлкесінің дамуына елеулі үлес қосқан қайраткерлер мен атақты адамдар туралы естелік кітап шығару жоспарлауда. Мұндай тағылым ол шараның өскелең ұрпаққа берері көп. Әсем Қажыбек, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық көзгөргендер хор ансамблі өнерлі елдің өресі атты республикалық өнер байқауынан жеңіспен оралды. Ардагерлер тобының бас жүлдені иелену құрметіне орай қаламыздың кеншілер мәдениет сарайында баспасөз конференциясы өткізілді. Байқауда республикамыздың 9 облысы мен 2 қаласынан 10 хор ұжымы мен 30-ға жоқ жеке дауысы ән айтатын өнерпаз бақ сынады. Жалпы байқауға қатысушылар саны 150-ге жоқ. Көз көргендер ансамблі хор және жеке дауыс номинациялар бойынша үздік деп танылған. Кеншілер мәдениет сарайының басшысы Жарулла Акешев жеңімпаздарға құттықтау сөзін білдіріп, хордың әр мүшесін жеке марапаттады. Үлкендеріміз қасымызда болса, біз бағытымызды өзгертпейміз, шатыспаймыз. Үлкендер жақсы болады. Бағдаршамымыз дейді рас қой. Шында сіздер біздің бағдаршамымыз, сіздер жүрген кезде аяғымызды тартып басамыз. Көз көргендер вокалдық этнографиялық ансамблі 7 жыл бұрын Кеншілер мәдениет сарайының жанынан құрылған. Вокалшылардың жас мөлшері 65 жастан 85-ке дейін. Ансамбльдің бағдарламасында халық және қазіргі заманғы композиторлардың туындылары бар. Восторги от нашего коллектива. Жерлестерімізді жеңіске жетелеген Біржан мен Сара лирикалық драмасы. Хор ұжымы бұл әнді нақышына келтіре орындағаны соншалық тәнті болмаған жан қалмады. Жеке дауысты ән салу қорытындысы бойынша ардагерлер хор ұжымының өнерпазы Мелс Түсіпова 2-ші орын, Ермек Кәрібаев, Болат Сәтуақас және Дәметкен Қыдырғожина 1-ші орынды иеленсе, Сандуғаш Құлмақова мен Хамит Көрікбаев жүлделі гран-приге қол жеткізді. 21 әнші қатысты. Мен соның ішінде бас жүлде берді маған. Қуанышты өте. Оған енді жеке дауыста өлеңмен Музарт тобының «Қазақта ел қайда» деген әнін таңдап алғам. Сол әнді айтып шықтым. Ықылас пен сыйластықты биік қоятын ұжымнан жылылық пен достықтың лебі сезіледі. Сайысқа қатысушылардың ұраны бір. Ол жеңіс ортақ. Жасы үлкен болса да жаны жас ардагерлердің алар асуы алда. Фатима Құлтаева, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда 170-ке жуық бала кадеттер сыныптарына қабылданды. Бұл балалар мектепте енді сабағын оқып қана қоймай, тәртіп сақшысы қызметіне де дайындалмақ. Жас кезінен патриоттық рухта тәрбиеленген балалар ертеңгі күнге дайын полицей болып шықпақ. Кадеттер сыныбына оқушылар 5-ші сыныптан бастап қабылданады. Шараясында кадеттер сыныптарына баратын 168 бала ант берді. Темірлан қобыланды да полиция қызметін өз таңдаған. Болашақта тәртіп сақтау қызметіне белсенді араласпақ. Я хочу защищать свою родину.
Мен өз отанымды қорғағым келеді, және мен өз отанымды сүйемін. Сондықтан менің кадет сыныбына барғым келеді. Мен Қобыланды батыр сияқты елімді қорғағым келеді. Ант қабылдау рәсімінде жоғары шенді полиция қызметкерлері жас буынның антын қабылдады. Сондай-ақ ішкі істер департаменті басшысының қолынан кадет куәлігін алды. Ішкі істер департаментінің басшысы Мергенбай Жаппаров жас құқық қорғаушыларға ақ жол тіледі. Бұл мерекені басқа да мектептер қолдайды ғой деп ойлаймын. Елбасы да өз сөзінде келесі жылды жастар жылы деп атаймыз деген. Біз бұл жастарға ерекше көңіл бөлеміз. Салтанат шараның соңында қонақтарға жас кадеттер қару-жарақты бұзып жинау, барабанды ырғақпен ойнау, сондай-ақ саптық шеру және қару-жарақпен дефиле көрсетті. Айта кетсек, полиция бағытындағы алғашқы кадеттер сыныбы 2007 жылы Қарағанды қаласындағы 91-ші мектепте құрылған болатын. Жаңабек Нар, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарым осы, келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.